1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні. Айтулы мереке елбасымыздың 1996 жылы қабылдаған жарлығы бойынша ширек ғасырдан бері тойланып келеді. 100-ден астам түрлі ұлт өкілдері мен ұлыстары тату тәтті тұратын еліміз үшін даталы күннің маңызы зор. Сондықтан да ынтымағы мен бірлігі жарасқан, татулықтың тірегі болған Қазақстанда барлық ұлт өкілдері 1 мамырда ерекше атап өтеді. 1995 жылы құрылған Қазақстан халқының ассамблеясы рухани зияткерлік бағыттардың өміршең болуына ықпалдастық танытып, жаңа тарихи сананың қалыптасуына, оның өркендеу бағыттарын айқындауға және қазақстандық жаңа қоғам құру талаптарына сай келетін ортақ құндылықтар жүйесін орнықтыру жолында игілікті істер атқаруда. Ел бірлігі ең асыл қасиет. Біз сияқты көпұлтты мемлекеттің даму болашағының бір көзі Қазақстан халықтарының бірлігі. Осы орайда Қызылорда қаласының әкімі Нұрлыбек Нәлібаев елдің тыныштығы мен татулығын тілге тиек етіп, көпшілікті ортақ мейраммен құттықтады. Құрметті жерлестер, сіздерді 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Айтулы мерекеде ынтымағы ырысқа, бірлігі берекеге ұласқан отанымыздың өсіп өркендеу жолында жасап жатқан еңбектеріңізге толығай табыс, дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға бақ береке тілеймін. Тірлігіміз түзу, бірлігіміз бекем болсын. Қазақстан көп этносты мемлекет. Оның ішінде Қызылорда қаласында бірнеше этнос өкілі бір үйдің баласындай тату тәтті өмір сүріп, сүйікті қаламыздың әлеуметтік экономикалық өркендеу жолында аянбай еңбек етіп келеді. Ассалаумалейкум. Қазақ қырғыз бір туған, бабаларымыздан жеткен осы бір сөзге ешкімнің дауы жоқ. 1 мамыр достық пен ынтымақ мерекесі құтты болсын. Менің барша жеңістерім қашанда отаным үшін. Татулық жасасын, еліміз аман болсын деп тілеймін. Баршаңызды 1 мамыр халықтар бірлігі мен достығы күні мерекесімен құттықтаймыз. Осындай түрлі ұлт өкілдерінің басын қосқан қара шаңырағымызда бүгін мереке. Бұл күн ұлтаралық бірлік пен ынтымақтастықтың артатын мейрамы. Мемлекетімізде әрдайым тыныштық орнап, бейбіт елімізде береке болсын. Жасыл жайлау, көкті кілем, көк кілем, көк кілемде көп аунаймын, көк кілем. Маңдайымнан сүйіп өткен самалды, қазағымның алақаны деп білем. Қайда жүрсем ата деген, көңілімде жата кетем. Күнің өзі ұясына, қимай оңай бақа етем. Жасыл жайлау, көкті кілем, көкілем, көкілімде көп ойнаймын, көкілем. Күннің нұры айдын аппақ сәулесін, қазағымның махаббат ау деп білем. Қайда жүрсем ата деген, көкірегімде жата кетем. Күннің өзі ұясына, қимай оны бақа етем. Күннің өзі ұясына, қимай оны бақа етем. Жасыл жайлау, көкті кілем, көкілем, көкілімде көп ойнаймын, көкілем. Асқар тауым аспанымен таласқан, қазағымның мәртебесі